Сәлеметсіздер ме, Азат Ньюс назарларыңызға бейсенбінің бас оқиғаларын ұсынады. Алды көретіндеріңіз. Бүгін хиджаб күні. Қарапайым тұрғындар пікірі қандай? Негізі ол хиджабқа келгенде қарсы болудың қажеті жоқ қой. Хиджаб бір басында тұрады, ол ешкімді бұзбайды. Депутаттар не дейді? Біздің қарындастарымыз бетін ашып жадырап жайқап жүру керек, күліп ойнап жүру керек. Ақтөбеде орамалдауына байланысты сот істеріне шешім шыға бастады. Бұл жерде мен жеке өзім бір қуанғаным, себебі мектептің мәртебесі көтерілді. Жапонияда қарттар үйі өртенді. Астана соты ұлттық қауіпсіздік комитетінің бұрынғы басшысы Нартай Дүтбаевқа бүгін екінші рет үкім шығарды. Оған қаржы жымқыру және жылыстату бабы бойынша жаза кесілген. Бұл ақпаратты Қазақстанның әскери соты хабарлады. Дүтбаев былтыр мемлекеттік құпияны жариялау ісі бойынша 7 жылға сотталған еді. Бұрынғы іс бойынша кесілген жаза мерзімі мен соңғы іс бойынша жазасы жартылай біріктіріліп, барлығы 12 жылға ұзарған. Үкім заңды күшіне әлі енбеген Дүтбаевтың адвокаты Нығмет Есіргепов азаттыққа тағылған айыпты мойындамайтындарын және үкімге шағымданатындарын айтты. Бұл іс бойынша Дүтбаевтан өзге орынбасар Қалқабаев пен Нартай Дүтбаевтың інісі Рүстембек Дүтбаев та сотталған. Ал Ақтөбеде мектепке орамал тағып келуге байланысты сот істерінің кейбіріне үкім шыға бастады. Мұндай ақпаратты сотқа тартылған мектеп директоры айтты. Бұған дейін қалада осындай 6 іс жүріп жатқаны хабарланған. Ақтөбедегі нөмірі 40-шы мектеп директоры Бауыржан Саринді екі ата-ана сотқа берген. Директордың сөзінше, істі қараған қалалық сотының судьясы мектеп формасын сақтау туралы талабымызды орынды деп тапты дейді. Директор соттан кейін шағымданушылармен тілдесіп, үлгермеген екі бала да бірінші ауысымда оқиды. Ертең оларды орамалсыз күтеміз деп отыр. Айтуынша, бүгін Ақтөбедегі нөмірі 49-шы мектеп директоры да осындай сот шешімін қолына алған. Бұл ақпаратты облыстық соттың баспасөз қызметі де растады. Қараған сот Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрінің нөмірі 26-шы бұйрығы міндетті түрде орындалу керек. Мектептегі қойылатын талаптар, министрліктің бұйрықтары міндетті түрде ол орындалу керек деп толыққанды мектептің пайдасын шешіп берді. Бұл жерде менің жеке өзім бір қуанғаным, себебі мектептің мәртебесі көтерілді. Бүгін бүкіл әлемдік хиджаб күні. Ешқандай елде ресми мереке ретінде тіркелмегенімен, еріктілер бұл күнді 2013 жылдан бері атап өтеді. Ақштың Назма Хан есімді студенті әлеуметтік желіде топ құрып, ақпанның бірі күні әлемдегі барша елдерге хиджаб киюге ұсыныс жасайды. Оның әлемде бір күнді орамал тағу еркіндігін қалайтындарға арнасақ деген ойын алғашқы жылы 67 мемлекеттен мыңдаған белсенді қолдапты. Акцияға 16-шы жылы 116 елден 10 миллиондай әйел қатысқан. Ал Қазақстанда соңғы кездері жиі айтылатын хиджабқа қатысты даулар қалай шешілуі керек және орамал таққанға қалай қарайсыз? Мәжіліс депутаттарының пікіріне назар аударыңыздар. Мы не можем допустить, чтобы каждая личность развивалась по своему сценарию. Мы должны, чтобы добиваться, чтобы личность в Казахстане формировалась обществом. Общество должно отвечать общим интересам нации. Тиісті комитеттер бар, сол жерде көтеретін болармыз. А бірақ менің енді жалпы өзім азамат ретінде бұл мәселеге қарайтыным. Мен енді ата-бабам мені тәрбиеледі. Мен осы елде өстім. Мен өзімнің қазақтың ұлттық дәстүрінде өскен азаматпын. Сондықтан біздің азаматтардың осы өзіміздің дәстүр, ұлттық дәстүрде жүргенін қалар едім. Қазақстанда емес, Еуропаның елдерінде де кәдімгі өркениеттің биігінде жаңағы демократиялық шыңда жүрген елдердің өзінде бұл мәселе азаматтардың, тұрғындардың қауіпсіздігі тұрғысынан тыйым салу туралы мәселе көтеріліп отыр. Сондықтан бұл әлемдік үрдіс деп айтуға болады. Бұл енді соңғы кезде көбейіп кеткен, жиілеп кеткен терроризм актілеріне байланысты туындап отырған мәселе деп ойлаймын. Жанымыздағы Өзбекстан халқын алайықшы, олар не исламды білмей ма? Олар, например, мына мектепте я болмаса жоғарғы оқуда оқыса, олар сол хиджаб киіп келсе, беттерін жауып қыздар, олар айтады, бар шық,
өзіміздің салтымызды платок кейіп тұрсап кір деп сөйлейді. Енді олар олай айталады. Біз болсақ енді оны ашық айтпаймыз, себебі ашық айтпай айтқан жоқ біз, енді айтып атырмыз ғой. Дегенмен енді заң түрінде оны қараудың мен ойлайым не жоқ. Просто мына адамдардың сана сезіміне соны айта беруіміз керек. Дінді сыйлау керек. Діннің мынау ойлама құлы болуға болмайды. Сол себептен әйел бала, арулы аналарымыз, біздің қарындастарымыз бетін ашып, жадырап, жайқап жүру керек, күліп ойнау жүру керек. Сосын менің пікірім, Құдай сыйласа, өзін сыйласа, ары таза болса бетін жаппайды. Я абсолютно отношусь к этому толерантно, и если человек считает, что это у него необходимость, то мне кажется, это вполне возможно. Но я за то, чтобы лицо человека все-таки было видно. Қазақстанның әр аймағындағы тұрғындардан да мектепке орамал тағып баруға қалай қарайсыз деп сұрап көрген едік. Жауаптар әр түрлі болды. Қыз бала бойжеткен кезде өз уақытысымен ғой. Кішкентай балдарға, мне кажется, өзім ерте деп ойлаймын өзім. Мақұл, намаз оқыса да енді ол олай тағылмай, былай кішкене тізеден төменірек киініп бара беруге болады. Не обязательно ол хиджаб кию деп ойлаймын. Негізі ол хиджабқа келгенде ол қарсы болудың қажеті жоқ қой, ол хиджаб бір басында тұрады, ол ешкім бұзбайды ғой, ол өзімен өзі жүреді. Әр адам енді хиджаб кие ме, кимей ме, өзі біледі деп ойлаймын. Мен қарсымын ондайға. Біздің салт дәстүріміз ондай болмаған, керек емес болған. Ол телевизордан да, Астанадан да, бәрі жерден айтып жатыр, 13 жастағы балдар уже 13 жасында ана танып жатыр. Соның бәрі әуреттерін жаппағаннан деп ойлаймын. Все-таки қазір орамал таққандар, бахавистерден адам үрейленіп қалды ғой. Вот сондай үрей жас балдарда, жасөспірімдерде де бар. Сондықтан олар қорқуы мүмкін, бөлшектеп қарауы мүмкін. Білмеймін, меніңше ол дұрыс емес сияқты. Қайта енді әркім қалауы әртүрлі ғой. Мен де өзім намаз оқимын, бірақ хиджаб кимеймін. Өз басым дұрыс деп ойламаймын. Қоғамнан бір тыс өмір сүріп жатқан адамдар сияқты болып көрінеді олар маған. Байқағандарыңыздай, Қазақстан қоғамында хиджаб кигендерге көзқарас әртүрлі. Дегенмен оған тыйым салу адам құқықтарын бұзу болып саналмай ма? Осы және өзге де сұрақтарға заңгер-адвокат Абзал Құспан жауап берген. Қарай отырыңыздар. Жалпы осы хиджаб мәселесін алып қарайтын болсақ, бұл бір өте бір саясиланып бара жатыр да. Бұл дәл осы хиджаб мәселесінің артында үлкен саясат тұр. Былай мүмкін жаңағыдай бір қарағанда онда тұр, бір шөгім жаңа шүберекте тұрған не бар деген әңгіме туы мүмкін. Бұл ислам әлемінің, оның ішінде нақты арабтардың, оның ішінде нақты Сауд Арабия сияқты нақты мемлекеттің қарсылық символын айналдырып жіберген түрі, формасы бұл. Әйтпесе дәл осы хиджаб мәселесін Түркіменстандағыдай, Өзбекстандағыдай оп-оңай шешіп тастауға болар еді. Ол елдерде, әсіресе Түркіменстанды қарасақ, нақты үлгі бекітілді. Өйткені әрбір мемлекеттің өзінің ұлттық мүддесі деген болу керек. Соған сәйкес ұлттық саясат болу керек. Соған сәйкес ұлттық заңдары болу керек. Және ол ұлттық заңдар жұмыс жасау керек, сонда әр нәрсе өзінің орнына келеді. Мектеп бірыңғай оқу формасына, министрдің бұйрығына сілтеме жасады сол кезде. Жалпы бұл мәселе заңда, конституцияда, адам құқығы, зайырлық тұрғысынан қалай реттеледі? Министрдің бұйрығы бұл нормативті құқықтық актілер қатарына жатқызылған заңға тәуелді. Заңға сәйкестендіріп шығарылды. Ол енді бұл жерде мен қандай деп болмас қарама-қайшылықтарды көріп отқам жоқ. Бірақ бұл мәселенің түпкі жаңағыдай нүктесін ол конституциялық кеңес қана қоя алады. Конституция қайшы келе ме министрдің бұл бұйрығы, әлде келмей ме? Қажет болатын болса сол заңға өзгеріс енгізу керек, егер заңға қайшы деп табылатқан жағдайда. Тиісті жағдайда сол конституцияның өзінде бар. Белгілі бір жағдайда, белгілі бір мәселелерде шектеу қойылуы мүмкін. Барлық мәселені бірдей конституцияны біз дейтін шешіп тастай алмаймыз. Хиджабында хиджабы бар, толығымен жамылып алған әйел адам паспортқа түсуге хиджабын шешіп бас тартқан жағдайлар болды ма? Болды. Бұл біздің заңдарымызға қайшы келе ме? Қайшы келеді. Қауіпсіздік мәселесіне паспортта оның беті түгел ашық тұру керек. Әйтпесе оны паспортқа қай жерін түсіреміз біз оны? Жеке басын қалай оны куәландырамыз? Екінші бір мәселе мынау ұшақтарға отыру кезінде қауіпсіздік шаралары бар ма? Халықаралық нормалармен бекітілген керек десеңіз. Жалғыз ол Қазақстанның үстінде ұшып жүрмейді ғой ол самолет, ұшақ. Ол жалпы әлем бойынша ұшады. Халықаралық нормалармен бекітілген қауіпсіздік белгілері бар. Осыған қарама-қайшы келе ме? Қарама-қайшы келеді. Бұндай жағдайларда біз белгілі бір жағдайда бұл құқықтарын шектеуге тура келеді. Жалпы заң дегеніміздің өзі белгілі бір бостандық беру болатын болса, белгілі бір жағдайда шектеулер қоюды айтады.
Жыл сайын әлемде хиджап киетіндердің құқығын бұзбауды талап ететін түрлі сипаттағы наразылық акциялары өтіп жатады. Соның бір парасын шолып шыққан едік. Назар аударыңыздар. Әзербайжан. Білім министрлігі мектепке хиджаппен кіруге тыйым салды. Орамал таққан оқушыларды мектепке кіргізбей қойған соң, мыңдаған азамат білім министрлігі алдына келіп, жаңа ережеге наразылық білдірді. Митинг бірнеше күнге жалғасты. Олар «Өлсек өлейік, бірақ хиджабымызды шешпейміз» деп ұрандатты. Ұсталған 16 адамның 11-іне әкімшілік жаза кесілді. 2011 жыл Пәкістан. Карачиде 100-ден астам әйел Францияның беттік киіммен бүркеуге қарсы жаңа заңына наразылық білдірді. Олар қолына «Бұл тойым батыстың шабуыл» деген плакат ұстап тұрды. Белсенділер Франция билігі елде тұратын миллиондаған мұсылманның құқығын бұзып жатыр деп мәлімдеді. 2013 жылы Франция. Террористік шабуылдан кейін Париж хиджап киген тәрбиешілерге балабақшада жұмыс істеуге тыйым салатын заң жобасын қарай бастады. Ұсыныс жергілікті мұсылман белсенділерінің сынына ұшырады. Олар құқықтарының 2000 жылдардан бері онсыз да бұзылып келе жатқанын айтты. Бұл заң жобасын талқылауды әйелдер босандыққа шабуыл деп бағалады. Күйде шектеулерге ашық наразылық болмаса да хиджапқа қатысты тыйымдарға қарсы екенін бейбіт түрде білдіретіндер бар. Мәселен, 2014 жылғы Азия ойындарында Катар командасына баскетболды хиджап киіп ойнауға тыйым салынды. Олар ойнаудан мүлдем бас тартты. Тап сол жылы Татарстанда мұсылман әйелдер одағы хиджапқа қатысты шектеулерді жоюға шақырды. Олар орамалда шектейтін арнаулы заң болмаса да мектеп оқушылары хиджабын мәжбүрлі түрде шешіп жатыр деді. 2015 жыл Косово. Конституция діни еркіндікке кепіл бергенімен билік бастау және орта мектептерде хиджап киюге тыйым салды. Әйелдер үкімет үйінің алдына келіп «Менің бейнем, менің құқығым, менің таңдауым мен стилім» деп плакат ұстап тұрды. Олардың кейбірі хиджап киген үшін жұмыстан қуылғанын айтты. 2016 жыл Босния. Халқының 40%-ден астамы мұсылмандардан тұратын Босния-да билік сотқа діни үлгідегі киімде кіруге тыйым салды. Белсенділер хиджапқа салынған тыйымға наразы болды. Бірнеше күннен соң 2000-ға жуық әйел Сараевода наразылық акциясына шықты. Олар «Хиджап менің құқығым» деп ұрандатты. Белсенділер бұл тыйым әйелдердің жұмыс істеу еркіндігінен айыру мүмкін деп санайды. 2017 жылы Австрия. Виена былтыр жыл басында қоғамдық орында мұсылман бас киіммен жүруге тыйым салған. Заң бұзғандарға 150 евро айыппұл салынады. Бірнеше күннен соң 3000-ға жуық азамат «Менің құқығым, менің хиджабым» деп ұрандатып шықты. Белсенділер мұны адам құқықтарын шектеу деп бағалады. Әлеуметтік желі қолданушылары да бүгін көбінесе осы тақырыпқа назар аударған екен. Ең танымал жазбаларды Жалғас Ертай топтастырған. Бәріңе сәлем. 1 ақпан бейресми халықаралық хиджап күні екен. Желде дәл осы тақырыпты талқылап жатыр. Марфуға Шапиян сияқты орамалды сән үшін емес, ар-ұяттың күзетшісі ретінде тағайық деп құттықтап жатқан жазбалар көбірек болды ғой деймін. Я болмаса Назым Дүтбаев есімді қолданушыға ұқсап, ұдайы орамал тақпаса да оның қадірін түсінетіндерді мерекесімен құттықтағандар да табылды. Ал Нағашыбай Есмірза болса, керісінше хиджап киетіндерді орамалдарын лақтырып тастауға шақырып отыр екен. Бұл ойды Бағдат Әбілді есімді қолданушы да қолдайтын сияқты. Бұндай мерекені арабтар ғана тойлайды ғой, ал қазақтар хиджаптарын шешу керек деп талап қойыпты. Бірақ бұған Әсет Оразбай деген қолданушы орамалын шешкізіп тастап, бәріне мини юбка кигізейік онда деп қарсы болып жатыр екен. Айтпақшы, желіде Ирандағы хиджапқа қарсы наразылықты да талқылап кетті. Марат Толбаев Иран әйелдері 40 жылдан бері алғаш рет хиджапқа қарсы үн шығарды деп қолдау білдіріп отырса, Данияр Темірбаев деген қолданушы ислам елдерінің көбінде әйелдер бас көтере бастады деген ойын айтыпты. Сонымен бүгінге осы, Азаттықтың желдегі парақшаларына лайк басып, пікір жазып тұрыңдар. Келесі кездескенше. Хабарымызды қазір ғана келген ақпаратпен жалғастырсақ, мәжіліс депутаты Мәулен Әшімбаев Нұр Отан партиясы төрағасының бірінші орынбасары болып тағайындалды. Бұл туралы Ақорда хабарлаған, сайттағы хабарламада Назарбаевтың Нұр Отан жиынына қатысып, Мұхтар Құл-Мұхаммедке қызмет үшін алғыс білдірген жазылған. Енді жаһан жаңалықтарының да маңыздыларын біле отырыңыздар. Жапонияда жойқын өрттен 10-нан аса адам қаза болды. Польша парламенті Холокост туралы даулы заң жобасын мақұлдады. Бейсенбіге қараған түні Жапонияның солтүстігіндегі Саппоро қаласында қарттар үйі өртенді. Ағаштан жасалған ғимаратта 16 зейнеткер тұрған. Өрт сөндірушілер 50 мен 80 жас аралығындағы 5 адамды құтқарып үлгерді, 11 қария қаза болды. Қарттар үйі жағдайы төмен адамдарға көмектесумен айналысатын компанияның меншігі екен. Ондағы пәтер ақысы айына $330 шамасында еді.
Жергілікті ақпарат құралдарының хабарлауынша ғимаратта автоматты өрт сөндіру жүйесі болмаған. Апат себебі анықталып жатыр. Бейсенбіде Польша Сенаты Израиль мен ақша алаңдаушылығын тудырған Холокост туралы заң жобасын мақұлдады. Заңның күшіне енуі президенттің қол қоюына қарап тұр. Құжат поляк халқын нацистік Холокостқа қатысы бар деп атауға және Польша аумағында болған нацистік лагерлерді польшалық деп атауға тыйым салады. Олай атаған жағдайда 3 жылға дейін түрме жазасы кесілуі мүмкін. Заңның тарихты зерттеуге еш кедергісі жоқ. Польша халқының ең ұятты, ең көлеңкелі тарихына үңілуге бөгет болмайды. Польша демократиялық құқықтық мемлекет. Мұнда қоғамның талқысын ғылыми зерттеулерді айтылған сынды құрметтейді. Өткен жексенбіде Израиль билігі Польша парламентінің қарап жатқан бұл заңын тарихты өзгерту әрекетіне балап қарсылық білдірген. Көп ұлттар, олардың арасында талай поляктар нацистерге еврейлерді өлтіруге, еврейлерді нацистік билікке ұстап беруге көмектесті, еврейлерді өздерді өлтіруге қатысты. Менің отбасымды да Холокост кезінде қырып тастаған. Сәрсенбіде ақш билігі Польшаның бұл заң жобасы сөз бостандығын шектейтін ескертіп дипломатиялық қысым туралы айтқан. 1939 жылы Германия басып кірген соң Польша аумағында Еуропадағы ең үлкен еврей қауымдастығы үшін нацистік лагерлер ашылып соғыс біткенше жұмыс істеген. Лагерлерде миллиондаған еврей құрбан болған. Бүгінге айтарымыз осы. Күн сайын Азат News көріп, Азаттық сайтын оқуды ұмытпаңыздар. Қайта жүздескенше күн жақсы.